Hey бәріңізге сіздермен бірге болған Казмус Анатыр келеміз және лайк басуды ұмытпаймыз. Бүгін достар біз машина ойнайтын боламыз. Өте қызық ойын. Машинаның ішінде отырған мен Казмус. Давайте Анатыр келіп лайк бассақ видеомызды бастаймыз. Онда кеттік достар. Бүгін сіздерге осы ойын жайлы айтатын боламын. Айтқан досым осы көрсететін боламын. Қараңыздар, осындай нелер болады. City of бір достар, осы хабар керек. Давайте достар, осы класс ключтің суреттері бүйтіп жөндейді достар, бүйтіп алған. Мысалы, бір жерде соға салайықшы. Бам, достар, машинаны көрдіңіздер ме достар? Жоқ, машина салу керек. Сосын достар, қайталайтын тұратын жер, соны басына да пышақ деп достар. Енді қараңыздар, түрін қараңыздар енді. Бейшараның түрін қараңыз. Енді ключті бастым, қараңыздар, ключті бастым. И жақсы жақсы болып қалды. Достар, давайте осы ойынды скачать етіңіздер. Еще сосын мынаны жаңағы повторить етіңдер, басыңыздар, бүйтіп ұшады. Бүйтіп бүйтіп дрифт етесіздер. Міне достар, ана жаққа қарай алып алып кетті, алға қарай достар, алға басады. Мен деген машинаны көргенде қалай дейтін бұл. Бір дрифт етіп 60% болып мен уже бұны ойнағанмын, біліп алдым. Осындай ойынды ойнаймын. GTA ойын сияқты. Достар, давайте осы анаға тіркеліп лайк басамыз. Мынау немене? Бұл достар осы бір 30% дейді. Мынау деген 33 дейді. Керек емес. Достар, Хаммерді жинап. Достар, жоқ. Алынып кеттік достар. Қызық ойын екен достар. Осындай достар, қызық ойындар. Сосын достар, осыны фар жақпайтын. Достар, осылай. И достар, сіздерге айтарым, бұл жерде бірақ үйге кіре алмайсыздар. Тек бір-ақ нәрсеге кіре аласыздар. Графикасы деген сынып кеткен достар. Ескі версиясы да болады. Ішіне кіре аласыздар, бірақ сосын бір бәле кіріп кетесіздер. Қараңыздар достар, міне ішінен бүйтіп көрсетіледі, тек қана өшіп көрсетіледі достар. И машиналар деген жетеді достар. Міне қараңыздар, сіздерге көрсетейін. Машина дегенден міне машиналардан цвет таңдауға болады. Мысалы, мынандай цвет и скиндер таңдауға болады. Скиндер, міне мынандай скиндер, міне күшті достар. Осы міне дөңгелектер таңдауға болады. Міне осы әдемі дөңгелек достар. Міне қараңыз, даже несіне дейін шығарып бере аласыздар. Қап-қара әдемі болып шығады. Жалпы осындай ойын достар, давайте тартыңыздар, скачать етіңіздер. Осы аты осы ойын достар, осы жаңағы күшті достар. Мәссаған. Достар, осы сосын и достар, бұда мысалы осы машина ма, бұл машинаны бүйтіп фотоға түсіре аласыздар бүйтіп мысалы. Қараңыздар достар, фото мод десеңіздер міне. Түнде әдемі көрінеді. Достар, әдемі. Достар, әдемі болды. Осындай не болса. Көрдіңіздер, еш Дали сажик ойналамыз. Үшін қой бір, давайте достар, анаға тіркелеміз және лайк басуды ұмытпаймыз. Достар, көрсеттік. Міне қараңыздар, осындай жерде шығасыздар. Уже азар болды достар. Міне достар, бұны соңғы. Ей, алмай қалды ғой. Мынау қазір осы машина алып кетті достар. Алып кетейін ең болмаса осы видеода. Достар, міне достар, 100% бізге жаңа машина түсті. Осы машинаны не алайын деп. Қап, достар, 50 километр жүру керек екен әлі, достар. Достар, ендігі ойын, ендігі серияда, достар, соны алып көреміз. Алдық, алдық, алмасақ, ала алмадық. Достар, давайте ана тіркелеміз және лайк басамыз. Достар, екінші серия шықсын десеңіздер, давайте ана тіркеліп, лайк басамыз және сау болыңыздар.